Еліміз дербес мемлекет болғалы қылмыскерлерге 9 рет амнистия жарияланған. Бұйылғысының бірден бір ерекшелігі тәуелсіздіктің 25 жылдығымен тұспа түс келуі. Басаяғы түрлі себептермен түрмеде отырғандардың саны 36 мың адам. Соның 30 мыңы тәртіп жағынан отыру мерзімінің аз қалуы себептермен іріктелет. Ал құзырлылар осы 30 мыңның 1800-ін босатуға пәрмен береді. Рақымшылық бұл жалпы түрде, яғни жалқы бір фамилияларға немесе бір адамдарға бағытталмай, түрмеде отырған 30 мың адамның бәрі босап кетеді деген емес. Бұл жерде біз жаңағы қандай қылмыстарға, енді біз жаңағы 30 мыңның өзі бұл шартты түрде, біз қазір заңды талқылаймыз, яғни ол жерде қандай қылмыстарға жаңағы таратылу керек. Міне сол кезде жаңағы адамдардың жаңағы сол рақымшылық актісіне болатын, олардың саны немесе көбеюі немесе азаюы мүмкін. Рақымшылыққа кәнігі қылмыскерлер, террористер мен аса ауыр қылмыс жасағандар ілікпейді. Ілігетіндері аяғы ауыр келіншектер, қоғамды қауіпі жоқ қылмыскерлер. Тауық пен сиыр ұрлап та темір торға 4 жылға тоғытылғандар енді босатылады. Бір тауықты ұрлап сотталып кеткен, және 4 жылға. Ол өмірде болған, осы 3 жыл бұрынғы оқиға, біз жаңағы бір қайта тәрбиелеу орнында барған кезде жаңағы сондай мәселе біздің алдымызда тұрды. Енді ол бізде мысалы үшін жаңағы заң қолдану механизмдері бізде ерекше ғой, өйткені бізде кейбір соттар өзі басқа бір қатаң бір шешім қабылдап жүруі мүмкін. Ал бейбіт жиындар мен митинг ұйымдастырғандар, ұлтаралық араздықты қоздырғандар рақымшылықтың шарапатын көрмейді. Бұл тізімге жалған ланкестік үшін сотталғандарды да қосыңыздар. Себеп бұл баппен түрмеге отырғандарға амнистия жасауға шектеу қойылған. Когда будет окончательная квалификация, это дело будет. Бұл бап тізіміне рақымшылыққа шектеу ретінде енгізілген. Яғни осы баптар бойынша рақымшылық қолдануға шектеу қойылған. Сонымен қатар бір топ адам жасаған жемқорлық қылмысқа немесе аса ауыр қылмыстарға тыйым салынады. Сондықтан бұл азаматтарға қатысты нақты шешім айту әлі ерте. Биыл алғаш рет ауыр және аса ауыр қылмыс жасағандарға да рақымшылық жасалатын болды. Бірақ бұл азаматтар бостандыққа жіберілмейді. Тек жаза мерзімі азайтылады. Құзырлар бұл санаттағы қылмыскерлерді келер жылы өтетін Экспо мен Алматыдағы универсиада қарсаңында түрмеден босатуға болмайды деген кесімді сөздерін айтты. Айжан Шымшидин, Бауыржан Қажақанов, Алматы телеарнасы, Астанадан.